Қасым Жомарт Тоқаев Еуропалық одақтың адам құқықтары жөніндегі арнаулы өкілі Имон Гилмор мен Орталық Азия бойынша өкілі Тери Хакаланы қабылдады. Кездесу барысында Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы кеңейтілген серіктестік пен ынтымақтастық арасындағы өзара қимылдардың қазіргі жағдайы мен болашағы талқыланып, аумақтық қауіпсіздік мәселелері қарастырылды. Мемлекет басшысы делегацияға еліміздегі саяси және экономикалық реформалар, сондай-ақ Ауғанстанға гуманитарлық көмек көрсету жөнінде қабылданған шаралар туралы айтты. Еуроодақтың адам құқықтары жөніндегі арнаулы өкілінің айтуынша, Қазақстан президентінің алдағы Брюссельге сапары екіжақты байланыстарды дамытуда маңызды кезең болмақ.